Сәлем, сендермен тағы да мен Мини. Қазір біз қазақ алфавитінің Ғ әрпін үйренеміз. Маған көмекке менің достарым Рой. Сәлем, достар. Және Хейли келді. Сәлем. Алдымен Ғ әрпінен басталатын сөздерді тауып айтып көрейік. Ғы. Ғарышкер. Ғы. Ғалым. Ғы. Ғалам. Ғы. Ғаламтор. Ғы. Ғарыш. Жақсы, ал енді Рой, Хейли екеуіңе сөздер беремін. Сендер Ғ әрпі бар сөзді табу керексіңдер. Ал кеттік. Шаңғы және шана сөздері. Мұнда Ғ әрпі бар сөз шаңғы. Әтеш және торғай сөздері. Мұнда Ғ әрпі бар сөз торғай. Жүзік және ағаш сөздері. Ғ әрпі бар сөз ағаш. Шағала және қоқиқаз. Ғ әрпі мұнда қоқиқазда емес, шағала. Таға мен күртке сөздері. Ғ әрпі таға сөзінде бар. Таға. Апа және аға сөздері. Ғ әрпі мұнда аға сөзінде кездесіп тұр. Жарайсыңдар, байқағандарыңдай Ғ әрпі сөздердің басында және ортасында кездеседі екен. Ғ әрпі сөздің аяғында кездеспейді. Достар, Ғ әрпін ұмытып қалмас үшін қайталап жүріңдер. Сау болыңдар.